Біздің New Wave, Жаңа толқын компаниямыздың президенті Москва қаласында тұрады, Мария Постол. Ол кісі кім? Ол кісі біз сияқты қарапайым сетевой бизнес жасаған адам. 17 жасынан бастап сетевой жасаған, 20 жыл опыты бар, одан кейін басшылық қызмет атқарған, өте білімді, тәжірибесі мол Мария Постол, инвестор, айтишник, сооснователь Григорий Кабицкиймен қосылып, осы Жаңа толқын компаниясын 1,5 жыл бұрын ашты. Қазір, міне, 1,5 жылдан бері көріп жатырмыз, компанияның деңгейі өте жоғары, білім өте мықты. Бұл жерде өте мықты тренингтер болады, мықты мықты конференциялар. Мен жазда Алматы қаласына бардым компанияның бір жылдығына. Сол кезде көрдім компанияның деңгейін, қандай масштабта, қандай жоғары деңгейде өткізетінін. И Аллаға шүкір, что мен осы компаниядамын.